2018 жылмен салыстырғанда мектепке дейінгі ұйымдар желісі 279 бірлікке көбейіп, контингент 906 мың балаға жетті. 3-6 жастағы балаларды мектепке дейінгі біліммен қамту 95,2% құрайды. Қабылданған шараларға қарамастан Нұр-Сұлтан, Алматы, Шымкент қалаларының, Түркістан, Алматы облыстарының мектептерге дейінгі ұйымдарына кезектілік әлде сақталуда. Мемлекеттік балабақшаларда ағымдағы жөндеу жұмыстары жүргізілді. Күрделі жөндеу 49 балабақшада қарастырылған. Оның 33-інде күрделі жөндеу қазіргі уақытта аяқталды. Қалғандарын жөндеу жұмыстары тамыздың соңына дейін аяқталады деп біз есептейміз. Жалпы мектепке дейінгі ұйымдар жаңа оқу жылына дайын.